Сенің 1 жасыңда анаң сені емізді. Бұның рахметіне сен түні бойы жыладың. Сен 2 жасқа толғаныңда анаң саған жүруді үйретті. Ал сен болсаң, анаң шақырғанда қашатын едің. Сен 3 жасқа толғаныңда анаң саған ең дәмді тағамдар әзірледі. Ал сен болсаң, табақтарды жерге лақтырдың. Сен 4 жасқа келгеніңде қолыңа қалам беріп, жазуды үйретті. Ал сен болсаң, дуалдарды шимақтадың. 5 жасқа толғаныңда анаң сені әдемі киімдермен киіндірді. Бұның рахметіне сен үйге кір қожалақ болып оралар едің. 6 жасқа толғаныңда анаң сені мектеп қабырғасына алып келді. Ал сен болсаң, оқымаймын деп бақырып жылап сабақтан қаштың. 10 жасқа толғаныңда анаң сені құшағына алу үшін мектептен қашан келер екен деп сарғая күтіп отырды. Ал сен болсаң, дереу бөлмеңе қарай асықтың. Сен 18-ге толып ер жеткеніңде анаң балам есейді деп көзіне жас алды. Ал сен болсаң, мен машина мінгім келеді дедің. Жасың 20-ға толғаныңда анаң балам біршама уақыт үйде отыршы деп өтінді. Ал сен болсаң, бар уақытыңды достарыңа ысырап еттің. Сен 25-ке келгеніңде анаң той жасап сені үйлендірді. Ал сен болсаң, лажы болса, үйден ұзақ болайын деп анаңды тастап, әйеліңмен бірге еншіңді алып кеттің. Жасың 30-ға толып бала шағалы болғаныңда анаң бала тәрбиесінде көмек бергісі келді. Ал сен болсаң, менің жеке басымның тірлігіне, жеке өміріме араласпа дедің. Сен 35-ке келгеніңде анаң сені тамақтануға үйіне шақырды. Ал сен болсаң, тығыз шаруаларым көп, уақытым жоқ дедің. Сен 40-қа келгеніңде анаң саған телефон соғып, балам, мен науқаспын, сенің қолғабысыңа мұқтажбын дегенде, сен ата-ананың проблемалары балаларын мазалайды дедің. Бір күні анаң о дүниеге аттанады. Ананың балаға деген махаббаты өзімен бірге кетеді. Білгін, ананың о дүниеге аттануымен сен үшін жәннат есіктерінің бірі жабылады. Егер де сенің анаң әлі күнге дейін тірі болса, оны жалғыз қалдырма. Қолыңнан келгенше анаңа жақсылық істе. Ол қандай сөз айтса да, анаңды бақытты қылуға тырыс. Еш уақытта анаңа ашуланушы болма. Оның саған деген махаббаты орналасқан жүрегін жаралайтын ауыр сөздер айтушы болма. Сенің жалғыз ғана анаң бар.